Армыстар, Карашанах телеарнасынын көрөрмендери, силер менен бирге мени Өчөп берген Карасай. Бүгүнкү күнгө келип жеткен акпараттар легине зер салыңыздар. Ал мен кыскача шолу жасайык. Жемкорлукка жол жок. Жастарды белсенді болуға шақырды. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментін қолдауымен мемлекеттік қызметкерлер мен белсенді жастар арасында дебат өтті. Басты мақсат жемқорлықтың алдын алу және сыни тұрғыдан ойлауды жетілдіру болып табылады. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің қолдауымен мемлекеттік қызметкерлер мен белсенді жастар арасында қолға алынып отырған пікірталас, яғни дебат алаңы аудандық әкімдіктің қолдауымен жастармен жұмыс жөніндегі ресурс орталығының ұйымдастыруымен өткізіліп отыр. Жалпы дебатқа екі тарап қатысып, өздерінің ойларын, пікірлерін сарапқа салды. Мемлекеттік қызметкерлер мен белсенді жастар жиналғандар алдында жемқорлықтың елімізде таралуына не себеп, оның алдын қалай алуға болады деген сауалдарға жауап іздеді. Бүгінгі ауданымызда керемет шаралардың бірі өтті. Бұл жастар ресурс орталығының ұйымдастыруымен, жергілікті әкімдіктің және коррупцияға қарсы агенттігінің ұйымдастыруымен керемет дебат өтті. Дебаттың тақырыбы бұл еліміздегі коррупцияның жоққа шығару, коррупцияның теріс элементтерін, жемқорлықтың теріс элементтерін халыққа жеткізу болып есептелді. Бұл дебатқа біздің студент оқушыларымыз қатысты, мемлекеттік қызметкер, белсенді жастар қатысты. Дебаттың маңызы елбасы айтып өткендей, қазіргі болашақ ел азаматтарында сыни тұрғыдан ойлау жақсы даму керек. Дебат дәл осы жағдайға өте тиімді әрекеттердің бірі. Дебатымыз жақсы тақырыпта өтті, көптеген мәліметтер келтірілді, көрермендер өзінің ықыласын білдіріп, дебаттың қорытындысы жақсы шықты деп есептейміз. Екі тарапқа бөлінген топтар парламент және оппозиция болып өздерінің ойларын, көзқарастарын білдірді. Қоғамның дертіне айналған, жеңішінен жалғасқан жемқорлықтың шығу жолдары мен олардың пайда болу көздері, сонымен бірге жемқорлықты жою, оның алдын алуы сөз болды. Бүгін біздер әкімшілікте жастармен, белсенді жастармен мемлекеттік қызметкерлер арасында дебат ойындарын өткіздік. Бұл дебаттың тақырыбы бізде жемқорлық болып келеді. Басты мақсат бізде осы жемқорлықтың жолын болдырмау және алдын алу болады. Қазіргі таңда бізде мемлекеттік ұйымдарда одан қалды, басқа да біздің елімізге еліміздегі мысалға мектептерде, ауруханаларда және тағы да ұйымдарда жемқорлықтың көбеюі, сыбайлас жемқорлықтың көбеюі, соның алдын алмау зардаптары көбейіп келе жатыр. Сондықтан да біздер жастарға үлгі ретінде, студенттерді, оқушыларға үлгі ретінде осындай шараны өткізуді мақсат қылып алдық. Бүгін бізде шараға осы ауданымыздың көзге көрінер мемлекеттік қызметкерлері қатысты. Ол кісілерге үлкен алғысымызды айтқымыз келеді. Жас белсенді азаматтарға бізде үлкен алғысымызды айтамыз. Себебі жаңа бастау бұл. Біз әрі қарай да осындай форматты дебаттарды өткізе береміз. Шара соңында аудан әкімінің орынбасары Алпамыс Көшкенбаев дебатқа қатысып, өздерінің ойларымен бөліскен мемлекеттік қызметкерлер мен жалынды жастарға алғыстарын білдіріп, ұйымдастырушылардың атынан сыйлықтар табыс етті. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагөжиев, Қарашығанақ телеарнасы. 17 қараша студенттер күніне орай менің отаным Қазақ елі атты жастар форумы өтті. Аудандық ішкі саясат бөлімі Ақсай жастары қоғамдық бірлестігі бірлесе өткізген форум Ақсай техникалық колледжінде студенттер арасында ұйымдастырылған еді. Ақсай қаласының жастары үшін студенттер күніне орай ауданда бірнеше іс-шаралар жоспарланған. Шараның мақсаты студент жастардың бойында отанға деген патриоттық сезімді ояту, белсенді азаматтық ұстаным қасиеттерін дамыту. Молодежь – это будущее нашей страны. Жастар елдің болашағы, елбасы айтқандай, елдің болашағы жастардың қолында. Форум бірнеше жыл қатарынан өткізіліп келеді. Қуанатыны, осындай форумға қатысушылардың саны жылдан жылға ұлғайып келеді. Жалпы жастардың осындай іс-шараларға деген қызығушылығы жоғары екені байқалады. Ең бастысы, студенттердің жастардың бойында отанға деген құрмет сүйіспеншілік бар.
Аудандық ішкі саясат бөлімінің қолдауымен мемлекеттік жастар саясатын тиімді жүзеге асыру барысында бірнеше тың жобалар жоспарланған. Аталмыш жобаларды аудандағы жастар ұйымдары жүзеге асыруда. Бұл ауданның мемлекеттік жастар саясатын жүзеге асыру психологиялық, құқықтық және теологиялық қызмет көрсететін үміт қызметі, отбасы және неке институттарын нығайту және рухани жаңғыру бағдарламасы жобалар іске асты. Айта кету керек, байылғы елбасы жолдауында 2019 жылды жастар жылы деп жариялады. Бұл жастарды қолдау арналған бастама болар анық. Осы орайда менің отаным Қазақ елі атты жастар форумы алғашқы бастама. Жастар білім болашағы, Қазақстан болашағы жастардың қолында деген елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жалынды сөздері бүгінгі жастар форумының үндеуі болмақ. 2019 жыл жастар жылы деп аталмақшы. Олай болса, жастардың жан-жақты білім алып еңбек етулеріне мемлекеттік тарапынан жан-жақты қолдау көрсетілмекші. Сондықтан студенттерімізге жалпы жастар жастық жігер, патриоттық рух, жарқын болашақ, табысты еңбекпен жоғары белсенділік тілеймін. Студенттер күні құтты болсын, форумның жұмысы сәттілік тілеймін. Жастар форумында 50 жылдан астам тарихы бар колледжде оқып жүрген студенттер сөз алып, мемлекет басшысының саясатының арқасында білім алып жүргендерін жеткізді. Бүгінде Бөрлі ауданында 14 пен 29 жас аралығында 11703 адам, яғни жалпы 55000 аудан тұрғындарына шаққанда 21% құрайды. Ақсай техникалық колледжде 400-ге жуық студент білім алуда. Форум барысында спорт, білім және өнер саласында жетістікке жеткен бірқатар студенттер марапат қағаздарына ие болды. Мұнда көптеген мамандықтар бар. Мен өзім электрик мамандығына оқим. Бұзында мұғалімдер, мамандырылған мұғалімдер. Мен осы колледжға түскеніме өте қатты қуанамын. Осындағы бүкіл мұғалімдердің бізге артып отқан сенімі мол. Біз осы үшінші курсты аяқтап, өз ұнатқан мамандығымызды жалғастыруды ойластырудамыз. Форум барысында бірінші курс студенттеріне жалпы түрде студенттер қатарына қабылдау шарасы болып, билет табыс етілді. Сонымен қатар шарада жастардың шығармашылық қабілетін шыңдайтын жарыстарда қарастырылып, топтар арасында байқау ұйымдастырылды. Жайнагүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабағұжиев, Қарашығанақ арнасы. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын. Аман, сау болыңыздар.